атасы Құрманғазы мен әйгілі Динаның топырағында дүниеге келіп, қазақтың қара домбырасына жан бітіріп, қазақтың күйін әлемге паш еткен бір туар композитор-күйші Қаршыға Ахмедияров болатын. Қазақ мәдениеті мен өнерінің көрнекті тұлғасы, өзіндік күй шығармашылығы мектебін қалыптастырған төлді күйші Қаршыға Ахмедияров 1946 жылы Атырау облысы Махамбет ауданы Таңдай ауылында дүниеге келген. Ой, қайран ауыл, сәлем, сәлем, алтын ұя ауылым дейді. Ыстық тіпті қарлы боран дауылың дейді. Келем саған боздап желген ботаңдай, келбетіңе ауып сезім аңсарым деген мен бір ауылды аңсағанда шыққан бір өлең жолдар бар еді. Енді әркімнің өзінің сезімі туған жерге деген. Ауылдың несін айтасыз? Алтын бесік. Ауылға барғанда шіркін-ай, ата баба бауырлардың өскен ұясы, қазақтың тарлан боздарының саялайтын саясы. Нарын құмының қойнауында дүние есігін ашқан Қаршыға Ахмедияровтың өнердегі өзгеше қасиеті тегіне тартқандығынан, Қаршекеңнің әкесі ашаршылық кезінде үйінде бұзаулы сиырын Құрманғазының қосатарына айырбастап, бүтін бір ауылды асыраған аңшы, өнерді ерекше қастерлеген ақын жанды адам болатын. Аңшы болғанда содан кейін балдарының атын бәрін аңға, аң аттарын қойған. Мысалы аңға бүркіт, қырғи, тұрымтай, алғи, менде құстың атын, Қаршыға, содан кейін Теңізбай деген тағы болған. Одан теңіз деген сөз енді құстар жаңағы теңізде жүзіп жүреді ғой, соған байланысты теңіз деп қойған. Енді ана қарындасым Дария деп қойған, Дария су бір қарындасым деймін. Одан кейін кіші қарындасым жаңағы Ақкенже. Сонда барлығымыз тоғызбыз. Анасы 9-ші баласын дүниеге әкеліп, туыттан қайтыс болғанда Қаршыға Ахмедияров небары 3 жаста болатын. Шешенің мейіріміне қанып, шуағына көміле алмаған сәби жүрегі өмір бойы анасын аңсады. Шешемізден айырылғаннан кейін қыстақтан көшіп баратырмыз. Ол кезде көкек келеді, жылжақ теңіздің жағасын. Кейін ерте келеді де көкек салқын түссе өліп қалып, жаңбыр жатқарылса. Сонда көкекті көріп, негізге ана көкек барып, ана артта қалып баратқан шешемнің қабіріне барып, сәлем айтыңыз дегендей. Менің өзімнің қиялым. Әуес болған Қаршекеңнің есіл дерті әуелгіде күй емес ән болатын. Батыстың үлкен әншісі Ғарифолла Құрманғалиев келіктеп, оның репертуарындағы әндерін оқушы кезінде орындап жүрген. Сосын жаңағы бұрау үлкен шопандар тойы бар, үлкен талада. Бірнеше сақпозар қосып, соған алып барып, бір күні Есіл жаққа сояққа алып барып, содан далада қатты кезінде көп көлем айтысыған. Содан дауыс жоғалды, содан үлкен ангин болып, одан Атырауға алып келіп емдеп, бірақ соңына дейін келіп дауыс кетіп қалды. 1958 жылы атақты композитор Нұрғиса Тілендиев 500 домбырашының басын қосып концерт қойғанда 12 жасар Қаршыға да солардың арасында болған. Мектепті бітіргеннен кейін алдыңғы ағаларының ақылымен Алматыға келіп, мал дәрігерлік институтқа оқуға түседі. Мал дәрігерлік институтта оқып жүргенде домбыра үйірмесі болды. Соны басқарған Жорабеков деген ағамыз болды. Нұрахмет. Кезінде Құрманғазы оркестрінде жұмыс істеген, кезінде Ахмет Жұбанов ағамыздың қасында жүрген өте ұлағат ұстаз. Сол кісі ертіп алып барды Құрманғазы оркестріне. Осы келгеннен өнер жолына белін бекем буған Қаршыға Ахмедияров Құрманғазы оркестрінде табаны күректей 27 жыл жемісті еңбек етті. Ару қала Алматыны кім армандамаған жас кезінде.
Сол 66 жылы арман қоп осы Алматыға оқуға келіп, Алматы медицина институтының бірінші курс студенті болып оқып жүрген кезімде жерлестер мына 7 ноябрь күнгі мерекелік кешке шақырды. Сол кезде осы Қарекеңде бар екен. Екеуміз бір ауданнан, ауылымыздың арасы бір 25-30 шақырымдай жер екен. Содан танысып, араласып кеттік. Сол 70-ші жылы сол шаңырақтың кенже келіні болып табалдырығын аттаған. Содан бері екеуі 40 жылдан астам уақыт тату тәтті өмір сүрді. Қаршыкеңнің өнерін бағалап, үйдегі шаруаны өз мойнына алған жары, күйшінің еркін еңбек етіп, алаңсыз шығармашылықпен айналысуына мүмкіндік туғызды. Консерватория қабырғасына келгеннен кейін мен Қош Әшімұлы Мұхитов ағамыздан дәріс алдым. Енді консерваторияның ұстаздары ол кезде профессор Тастанов ағамыз болды, Сарбаев ағамыз болды, Мағауи ағамыз келіп кетіп жүрді, Әзидұлы ағамыз келіп кетіп жүрді. Оркестрде мен Үрстембек Омаров ағамыздың қасында отырдым. Әуелі сол кісіден көп күйлерін үйрендім. Қаршекеңнің тағы бір қыры, ол кісінің мына жаңа айттым ғой, композиторлығы, әсіресе осы шертпе күй дәстүрінде де, төкпе күй дәстүрінде, тіпті Маңғыстау дәстүрінен де керемет күйлер шығарған. Бұл енді ол кісінің қай сала болсын өте шебер майталман екенін көрсететін дәлелдің бірі. Дәстүрлі өнерді дәріптеуде ағалық танытып, жол көрсетіп жөн сілтеген Қаршы Ахмедияровты қазіргі жастардың батысқа еліктеушілігі қатты алаңдататын. Құрманғазы, Дәулеткерей, Тәттімбет, Дина сынды дүлдүлдердің мұрасын жинап, жастарға аманаттауды басты борышы санады. Өнерді өшпесіз қалдырған өзіндік бір өрнек қалдырған сондай тұлға деп есептеймін. Оның шығарған күйлері тек орындаушылық шеберлігі ғана емес, өзі де күйші ретінде сол жүзге тарта күй шығарған екен. Сол күйлерінің өзі де барлығы Құрманғазының дәстүрін жалғастырып тұрған, Құрманғазы Нұрғисаның дәстүрін жалғастырған, қазақтың күй өнерін байытып кеткен шебер деп есептеймін. Нұрғиса ағамыз консерваторияда сабақ бермесе де, мен тікелей ұстазым деп болған. Бір күні таңғы алтыда звондайды, Қаршыға сен екі домбырамен тартыласың ба? Мен тарта алмаймын. Мен екі домбырамен тартысам көрсетеді. Сонда түнде түсінген күн. Таңертең 9-да келіп екі домбырамен қалай тарту керек көрсетті. Қазақтың қаһарман ұлы, қазақ өнерінің шоқ жұлдызы, біртуар дарын иесі, күйші, композитор Нұрғиса Тілендиевке деген Қаршекеңнің көңілі ерекше болатын. Олар елдің баласы бірін-бірі батыр дейді дегендей, Қаршы Ахмедияровтың Нұрағаңа арнаған күйлері екі өнерпаздың рухани жарасымдылығынан туған. Жаңалайын-алайын, мынау Қаршығаңның көз тірісінде өзінің осы кабинеті, жұмыс бөлмесі, мынау біздің жанұялық суреттер, мынау концертте кездесулерде сыйға тартылған бұйымдары. Мынау енді өзінің тұтынған нәрселері, оқыған кітаптары, мына жерде өзінің екі ұл бір қызы, солардың жас кезіндегі фотолары. Мынау қызымыз Америкада симфония оркестрінде жұмыс жасайды. Үлкен ұлы Ерлан политехникалық институтта алған білімін Германияда жетілдіріп, ел үшін еңбек етіп жүрсе, өнерде жүрген кенже ұлы ізін жалғастырып, әке өсиетін жадынан шығарған емес. Жапонияға гастрольдік сапармен барып келгеннен кейін сол жапондықтардың бір өсиеті бар,
5 жасқа дейін баланы құдайдай көр дейді. 5 жастан 18 жасқа дейін құлыңдай көр дейді. 18 жастан кейін өзің досыңдай көр дейді. Вот сол өсиетті негізі ұстанып жүрді. 18 жастан кейін сырлас болдық. Мен де ұстаз санаймын ол кісіні. Өйткені жаңағы өзінің бір табиғи сондай ұстаздық бір қасиеті бойында көрініп тұратын. Шәкірттерім. Бұлар қалай қолды қалай сілтесең солай ойнайды иілген. Енді қазіргі балдар білімді, жан жақты меңгерген дегендей. Бұрынғы менің шәкірттерімде осындай болатын, талантты болатын, көптеген шәкірттер беретін қой. Мен Мұрат деген шәкіртім болды Кәрімұлда. Ол өзі талантты болатын. 1981 жылы одақ құрамындағы Қазақстан өнер шеберлері Америка құрама штаттарында өнер көрсетіп қайтқаннан кейін Қаршыға Ахмедияров Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі деген атаққа ие болды. Құрманғазының күйін дәріптеген үшін Құрманғазы атындағы мемлекеттік сыйлықтың лауреаты атанған Қаршыкең Махамбеттің 200 жылдығында Махамбет атындағы халықаралық сыйлықпен марапатталды. Ол ешқашан да маған анау елім маған осындай қарыздар или анау бастық маған қарыздар деп өмір кешкен жоқ. Ешкімнің алдына алақан жайып барған жоқ. Өзінің ата-анасының қанымен біткен адамгершілік биік парасатынан түскен емес. Ол мен елімнен не аламын емес, елімнен не берем деп осындай өмір кешті. Қаршыға Ахмедияровтың табиғатын жете түсінгендер күйшіні аялады. Ел аман жұрт тынышта, өнерпаздың домбырасы қолды болып, кейбір сайыстарда әділ бағасын алмаған Қаршыға Ахмедияров парасаттылықтың үлгісін көрсетті. Өнерді сыйлаған қалың ел Қаршыкеңді қарапайымдылығы мен өнердегі өзіндік стилі үшін өте жоғары бағалады. Сол тәрбиенің тәрбие шығар, сондай бізде енді оңай жолмен жүріп келе жатырмыз деп айтпаймын. Сол енді оңай тұрса да ауыр жолмен өткенді жақсы көреміз, дұрыс көреміз. Сол енді жай келген, тегін келген нәрсенің қадірі болмайды дейді. Сол еңбек теріңді төгіп дегендей еңбек сіңіріп тапқан нәрсе сол нәрсенің қадірі болады деп өз айтатын. Сол бізде сол принциппен жүріп келе жатырмыз негізі. Ең үлкен арманы осы Алматының орталық стадионына 2000 домбырашыны жинап, оның ортасына кәсіби оркестрлерді, Құрманғазы оркестрі, Отырар саз оркестрі, Тәттімбет атындағы оркестр, Атыраудағы дин оркестрін, тағы сондай кішігірім жаңағы ансамбльдер бар ғой, солардың бәрін домбырашыларды қосып, оны ортаға отырғызып, футбол ойнайтын көгалға, жанына келген осы республиканың түкпір-түкпірінен еңбек деген баладан еңкейген кәріге шейін қолына домбыра ұстаған жігіттерді отырғызсақ, қыздарды отырғызып, сосын соны бірдей қылып, Құрманғазының сарыарқасын, не балбырауын, не серперін соларды тартқызып, оны неменен түркішақпен аспаннан түсіріп алып, дүние жүзіне таратсақ, шіркін-ай мына Қазақстан деген ел бар екен, өнер осында екен дегенді соны көрсетсек деп соны армандайтын. 500-ден аса орындаған күйлері радио телеарналарда сақталынып, Қаршыға Ахмедияровтың өзінің 100-ге тарта күйі Қазақ радиосының алтын қорында сақтаулы.
2006 жылы Атырау мемлекеттік университетінің құрметті профессоры атанған Қаршық Ахмедияров 2009 жылы Алматыда 640 домбырашының басын қосып Гиннестің рекордтар кітабіне енді. Енді өмір бойы тыным таппай ізденетін ғалым, өмір бойы домбырасы қолынан түспеген ағамыз, тағы бір енді мен айтып өтетін тағы бір қыры, ол кісінің дирижерлігі. Енді дирижерлігі, бұл дирижер адам деген, мына бізде батыстың музыкасынан білім алған батысша қызмет істейтін дирижерлер күйді басқара алмайды. Өйткені күйдің өзіндік бір қасиеті, еш музыкаға басқа музыка ұқсамайтын өзіндік бір иірімдері болады. Оны күйшіден басқа адам оны егер өте қиын. Міне осы жағынан келгенде Қашекең өте шебер дирижер болды. Мен негізі мамандығым домбыраш күйші. Енді қазақта дирижерлік деген енді болмаған ғой. Ол бірінші осындай ансамбль құру деген бірінші қазақта бұл ордада басталған. Бөкейханның тұсында басталған. Жеке-жеке орындаған ғой енді. Енді қазір мысалы біздің дүниесіне белгілі Құрманғазы атындағы оркестріміз бар. Құрманғазы атындағы оркестрде дүниесінде ондай оркестр жоқ. Қазіргі заманда ондай күйші композитор жоқ, өкінішкер. Соның ішінде бір ғажабы әр дәстүрде шығарымыз. Шертпе күйлері де бар. Шертпе күйлерін әкеп маған көрсетеді, мынауым күйге ұқсаймыз, сен қарашы деп. Мен айтам керемет, әсіресе қосбасар деген бес қосбасар шығарды. Қосбасардың жанрдың стилінде керемет шығарды. Тұрасың қорқ, сонда айтып, сен қобалжымауын керек, қорқпауын керек ештеңеден де. Ал отырған көрерменнен сол энергияны жинап, сол музыка арқылы қайтадан сол кісілерге байытып беруім керек деп. Мынау сол Қалекеңнің дирижерлігі етіп тұрған кезі, мынау үкілі домбыра байқау байқысын өткізуге атсалысқан сол кездегі түскен суреті, мынау Парасат орденін алғандағы суреттері, мына жерде мынау екі немереміз, үлкен ұлдың қызы мен Ербаттың, Ерлан мен Ербаттың екі қызы, Қаршаның үлкен немересі, ортаншы немересі, ана жақта Имаш деген тағы немересі. Атасы Имаш деп еркелеткен немересінің аты Иманғали. Қаршекең науқастанып жүргенде азаматтық танытып, Қытайда емделуіне қамқорлық жасап, өмірінің 10 жылға созылуына жәрдемін жасаған өнерді бағалай білетін қайраткер Иманғали Тасмағанбетов пен туған елі болатын. Қаршыға Ахмедияров атадан балаға мирас болып келе жатқан, қазақтың қара домбырасына жан бітіріп, осы жолда шаршамай, шалдықпай көп еңбектенді.
қолы босай қалған сәттерде үйдегі немерелеріне де үйретуден жалыққан емес. Үлкен немереміз 105-ші гимназияда оқиды, қазір 5 тілді қатар оқып жатыр. Оның сыртында өздігінен үйреніп, мына оқушылар сарайындағы фортепиано үйірмесіне қатысып, қалалық жарыстарға қатысып, жүлделі орын алып жүрген бала. Мына екінші Ақтот дейтін қызымыз 159-ші гимназияда оқиды, Алтынсарин атындағы 3-ші класта оқиды. Ол балаға да қазір мүмкін бір-екі домбыра шерткенін өздеріңіз байқарсыздар. 3-ші класта оқиды, атасының үйретіп кеткен бір-екі үш күйі бар, әндері бар, соны ұмытып қалмасын деп енді қолына келгенше былай күнде қайталатып, екі күнде бір қайталатып, қалай етіп балам атаңның үйреткенін деп қадағалап отырып. Өнердің жалғастырады деп қалқы барды. Қарекең үзделеді әлді де. Қарекең ұмытылмайды деп өзім ойлайым, көзінің тірісінде енді ұмытылмастай қылып өзіне ескертіш қойып кеткен адам ғой. Сөйтіп қаршығасыз өмір сүруді үйреніп жатырмыз. Еске қыста өткіздік, туған күн марттың ішінде Атырауда барып өткіздік. Атырау халқы осы орталығында өзінің туған жері таңдайда жаңағы класасты өзіне оған қатынасты. Сосын кейін осы жақынарда класын ашып, консерваторияда кездесу болды еске алу керек. Қаршыкен жайында естелік кітап шығып, аудитория ашылып, күйшінің мұрасын насихаттау жолында әр түрлі шаралар жасалуда. Қаршыға енді мына домбырашы ретінде, өнер тұлғасы ретінде өзі ерекше жаралған тұлға. Жақында осы Құйғымыр деген өте бір еске алу әдемі кеш өтті. Сонда осы адам тебіренетіндей әдемі сөздер болды. Және қаршығаның шын өнерге берілген және өнер үшін туған тұлға екендігі бір сондай ілтипатпенен бір көрініп тұрды. Және адамның бір ерекше және ол өмірден ерте кетіп қалғандығынан бір жағынан әрине өкініш бар. Екінші жағынан мына сол қаршығаның өнердегі еңбегінің керемет өте кәсіптік жоғары дәрежеде өткендігі де сол өзіне құрмет шақырады. Менің туған жерімнің көркі мен үшін басқа жердің көркіне бөлек. Бөлектігі сол, оны өте маған қымбат. Мен үшін үлкен сағыныш, мен үшін қадір арман. Мен сол туған жерде өсіп өнген адам түгіл жәндіктердің амандығын тілеймін. Анау Қаршыға 2013 жылы 6-шы июнь күні Алматы уақытымен 11-ге 10 минут қалғанда өмірден өтті. Жаңа сағат сол көрсетіп тұр. Қаршыған жерлеп келген күні көрдіңіз бе, мына бір құлағы тырс етіп жерге өзі түсті. Оған ешкім тигізген жоқ, жоғарыда тұрған домбыра. Сосын мен бұл жерге келіп қойды. Жөн көрдім. Қазақ ұлттық консерваториясында өзінің шәкірттері қалған, өнерлі ұрпағы қалған қазақтың қаршығасы, Қазақстанның халық әртісі Қаршыға Ахмедияровтың қазақ өнеріндегі жұлдызы ешқашанда сөнбейді.